Қостанайда пара алды деген күдікпен ұсталған қос шенеунікке қатысты әкімдіктің ресми өкілі пікірін білдірді. Естеріңізге сала кетейік, қала әкімінің орынбасары Мақсұт Қалиев 1 тамыз күні кәсіпкерден 13 миллион теңге ақша алып жатқанда қолға түскен болатын. Сот оған шешім шыққанша 2 ай қамауда болады деп қаулы шығарды. Осыдан көп ұзамай 3 тамыз күні аталған сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен әкімнің тағы бір орынбасары Фрунзик Арекелянда ұсталды. Айып ресми түрде тағылған жоқ. Қылмыс дәлелденбейінше Қостанайдың әкімі ешқандай шешім қабылдамайды, дейді әкімдіктің баспасөз хатшысы. Қостанай қаласы әкімінің орынбасарлары Қалиев пен Аракелянға қатысты, яғни олар ұсталды. Бірақ дәл қазіргі уақытта ресми айып тағылмағандықтан бұл туралы бір пікір айтудың өзі ерте, сондықтан қазіргі уақытта бұл мәселелер тиісті органдардың құзыретіндегі шаруа.